Ұйықташы. Дану, сен ма мені ұйықтататын? Бер келді мен саған, Айшан! Айшан! Аш есікті! Айшан! Аш дейме саған, Айшан! Аш! Аш! Айшан! Айшан! Қазір сындырамын. Айша, жақсылықпен аш. Айша, аш дейме саған. Айшан! Осыдан көр. Осыдан ертең таң атсын. Мен саған көрсетемін. Көрсетемін саған. Көрсетемін саған. Архат, тұршы. Тұр. Орныңа жат. Жоғырайсың ғой мына жақта. Сен жаның ашымай-ақ қойсыншы маған. Архат, жүрші болды. Сен бар ғой? Ертең сөйлесеміз. Өтірік жағың ашиды маған, білесің бе сен? Сен вообще ойланбайсың. Солай-ақ болсыншы болып жүр. Тұршы. Сен әңгіме әлі біткен жоқ білесің бе? Тұршы, жүр. Кешегін бәрі ұмытқан жоқпын мен. Таң атсын ертең. Жарайды, жүрші. Жіберші, өзім барам. Сен мен жағың ашымайды білесің бе? Архат, қойшы болды. Өтіріксіз. Архат. Жатшы. Өтіріксіз сен бәрі. Архат, болды. Архат, көтіңді шеш. Қойшы. Архат, болшы, қолыңды көтерші. Тиіспеші мен. Архат, шеш деймін. Қойшы. Балам? Не болды саған? Мам, папа тағылмас па? Жоқ, ол есікті ашылмағанына ашуланған ғой. Сенің папаң әлемдегі ең мейірімді әке ғой. Саған ұрысты ма? Жоқ, ол монстрдың рөліне қатты кіріп кеткен ғой. Сені күлдіргісі келді. Сен сендің ғой, Я қатты қорықтым ғой. Балапаным сол. Папаң бізге жамандық істемейді. Ол сені жақсы көреді. Ал сені ше? Мені де. Сен оны жақсы көресің ба? Балам, сұрағың көбейіп кетті ғой. Әлде садикке бармаудың амалын іздеп жатсың ба? Жоқ, мам. Екеулерің қалай таныстыңдар? Соны айтып берші. Ол сені сразу жақсы көрді ма? Саған сол қызық па? Я, мам. Онда тыңда. Ой, жаным, сен мұнда жалғыз өзің не істеп жүрсің? Сен кім тастап кетті? Өзіңде тоңықта қалған сияқтысың. Қазір мен сені неге апарам? Сен атыңды не деп қоямын, деші? Брис, кет! Қарындас, бәрі дұрыс па? Иә, бәрі дұрыс. Қолыңызды қатты тырнапты. Жүріңіз, менің көлігімде перекіспен минут бар. Орап берейін. Жоқ, ештеңе етпейді. Рахмет. Сау болыңыз. Жақсы. Сол күннен кейін папаң менің жолымды күтіп, күнде мені іздеп жүрді. Телефон номерімді іздестіріп, артымнан қалмады. Мен одан қорқып, барынша қашқақтап жүрдім. Бірақ уақыт өткеннен кейін оның маған деген сезімінің бар екенін білдім. Ол да маған ұнай бастады. Сондай ақылды, сабырлы, ұқыпты болып көрінді. Сенің папаңды бәрі романтик дейтін. Ешбір кездесу гүлсіз, комплимент, қымбат сыйлықсыз өтпейтін. Медет, сен мені бағанадан бері әңгімеге тартып жатсың.
ертең садикке қалай тұрасың сен? Давай ұйықта. Мам, тағы айтып берші. Кейін айтып берем, жарай ма? Қазір ұйықта. Сен жақсы көремін, давай. Мен де сені қатты жақсы көрем. И папаны қатты жақсы көрем. Мам, Айта бер. мам. Не сұрайын деп едім? Менде ештеңе жоқ. Бір мам деп еркелейін десем, ау жаным күнім деген жоқ я сізде. Сұрайтыныңды сұрада барш басымды қатырмай, а? Осылай айтасыз да кейін мен балаларым мені жақсы көрмейді дейсіз. Сендердің бұндай махаббаттарының соңы бірдеңен сұраумен аяқталады. Жарайды. Мам, мен универға барып тастаңызшы. Ерікпеш, а? Таксимен өзің бар? Так и знала. Хотя бы машинаңызды бере тұрыңыз. Армандама? Сенде права жоқ. Кезінде айттым осыны оқып ал деп. Жүрдің ғой, қалай болса солай. Қалай болса солай? Сізде оқып алғаныңыз шамалы ғой. Ай қыз, барша. Или маған да сатып алайық права. Әкеңді білесің ғой? Заң адамы. Мұндай іске қарсы екен. Өздеріңізге аласыздар да, маған келгенде өстіп қаласыздар ғой. Кім айтты маған папаң алып берді деп? Жарайды. Жүрейін енді сол бәріне жалынып. Мысалы, барлық подругалардың уже машиналар бар. Мен әлі жүрмін. Бәріне жалынып, бишара болып. Диана, мына бишара подруганды алып кетші. Жаяу жүрем ғой мен. Білем, сендердің бәрлердің машиналарын бар. Осы мен ақ жалғыз, я? Сендерді попросить етем өмір. Соңғы рет мен мама-папам маған машина алып беретін шығар енді жақында. Енді... Ай, құдайым-ай. Бар, алшы бар. Рахмет, мам. Самый лучший. Қоймайсың ғой, қоймайсың бір. Айша. Айша. Айша деймін, не? Айша! Давай жеуа бер. Айша! Ау. Айша деймін мен саған, не? Бағдадан бері қақсап жатырмын, Айша деп. Неге жауап бермейсің? А? Естіген жоқпыз біз. Қалай естімейсің? Айтшы маған, бір үйде тұрып, қалай естімейсің, Айша? Сен бар ғой, естісең де естімеген деп отыра бересің, білесің бе соны? Неге өтіп бағасың мен? Сен оят деген жоқсың ғой? Айша, айттым ғой мен саған маңызды кездесуім бар, оят деп. Маған айттың ба? Какая разница, Айша, айтшы маған. Какая разница? Ояндың ба, бірге тұрғыз мені де, бір қатын болып мына үйге береке кіргізші, пожалуйста, сен өтінем. Басқа ешнәрсе сұрап атқан жоқпын сенен. Жұмыста жүріп, миым ашып, не айтып, не қойған білмеймін да. Қолыма не болған осы? Жарайды, мен кеттім. Таңғы ас дайын ішіп кетсеңші. Ертерек оятсаң ішуге болатын еді. Жақсы балам, ақылды бол. Бүгін кеш келем мен. Күтпеңдер. Пока, пап. Пока.
Бәріне сәлем достар, сіздермен тағы да Сара. Бүгін сіздер менімен бірге университетке баратын боласыздар. Және бүгін бізде 5 пара. Аяғым-ай, аяғым! Айбай, аяғым! Сен басын жасай ма, праваны сатып алғасың ба не? Сен қайдан шыға келдің вообще? Телефонға телмірмей, көзіңді дұрыстап ашып қарасаң көретінен қайдан шыққанды. Не было телефона? Анау не сонда қолыңдағы телефон емес па не? Алдартына қарап жүрмейсің ба өзің? Сен менімен салғаласпа. Мен қазір полиция шақырам, сосын көреміз сен қалай сайраған. Қалаған шақыр, грубиян. Слышь, дура, Урод. тупица. Сен лучше Грубиян. маған скорый шақырып бер давай. Өзін шақырсаған керек. Мен қазір скорый шақырам. Сосын полиция келеді. Вот сосын көреміз сен қалай сөйлегеніңді. Тварь. Жарайды, звондама, мен сені апарып тастаймын өзім. Бармаймын мен сенімен. Машинаң отырғызып, до конца өлтірейін деп тұрсың ғой сен мені. Уақытымды алмашы. Ей, жай, аяғым сынған шығар, қайдан білесің? Көзіңді ашып жүрмейсің бе? Алдартына қарап жүрмейсің ба? Ей, жай. Айдай алмайсың ба? Үйде тыныш отыру керек. Аяғым сынған сияқты. Үшінші аурухана қайдаш? Сол жерде диплом сатып алмайтын дәрігерлер жұмыс істейді. Сен сияқты бәрін сатып алатындардан шаршап кеттік уже. Тыныш отыршы. Жолыңа қара, сөз қайтара бермей. Қазір тағы бір өт қағып кетерсің. Дура. Балам, саған сыйлықтар ұнады ма? Қатты ұнады. Сен туған күніңнің дәл кешеңде өткенін қаладың емес пе? Ата әжелерімнің өз отбасымның болғанын қаладым. Өте көңілді болды. Бәріміз жиналғанымыз жақсы болды. Бірақ папа неге всегда кешіге береді? Еще маған босқа подарка келді. А вот ата маған күшті сыйлық келді. Маған ұнады. Жоқ, балам, оны ата емес, папа алды ғой. А вертолет просто ұнаған соң ғана салған. А так... Мен көрдім ғой. Енді сен күні бойы оның қасында болған жоқсың ғой, қайдан білесің? Папаң оны сатып алып, сосын атаға берді. Ал атаң саған сыйлады. Ата өзі алмай ма? Енді атаның жасы келген, көп нәрсені түсіне бермейді. Ал папаң соны ойлады да, саған ұнайтын ойыншықты алып атаға берді. Шын ба? Мен көрдім ғой. Онда күшті екен. Мен басқаша деп ойлап қалсам. Жаным сол. Жарайды, жүр болды. Қазір балабақшаға кешігеміз. Ақылды бол, балам? Мам. Кім маманы сүйеді? Пока, мам. Жақсы. Сәлеметсің бе, Медет? Сәлеметсіз бе, апай? Сәлеметсіз бе? Айша ханым, сізді бір минутқа бола ма? Бір видео көрсетейін деп едім. Негізі асығыс едім. Көп уақытыңызды алмаймын. Өткенде топтың балаларын түсірген болатынбыз. Олар аналары туралы айтқан болатын. Сізге қызық болады деп ойлаймын. Көріңізші жақсы. Мен мамамды қатты жақсы көремін. Менің мамам әдепті, қамқор адам. Мен не қаласам, соны алып береді. Біз көп қыдырамыз, көп балмұздақ жейміз, голя ойнаймыз, тығылмақ ойнаймыз. Бірақ менің мамам құлай береді, соғыла береді. Ол еще көп жылайды. Меніңше сол көгерген жерлер қатты ауыратын сияқты. Айша, тыңда деймін саған, тыңда, Енді үйден маған айтпай шығатын болсаң, аямаймын, ұқтың ба? Ол еще көп жылайды. Меніңше сол көгерген жерлер қатты ауыратын сияқты. Бірақ маған Кіммен жүрсің, қайқа барып келдің сен, Кіммен жүрсің, қайқа бардың емес саған, ол ешқайда соғылмайтындай етемін. Сізде бәрі дұрыс па? Мен мамамның жылағанын қаламаймын. Бәрін түсінемін. Мен осындайды басымнан өткергенмін. Қазір бәрі жақсы. Егер Менде бәрі дұрыс. Мен жай... Жақсы сау болыңыз. Кешке кездескенше. жақсы сау болыңыз.
Алло, пап. Айшөне, қызым, қалайсың? Жақсы, пап, өздеріңіз қалайсыздар? Кеше қалай жеттіңіздер? Звондап едім, трубканы алған жоқсыздар. Иә, бәрі жақсы. Шаршап келіп, қатып ұйықтап қалыппыз. Өздерің демалдыңдар ма? Иә, бәрі жақсы. Мама қалай, ренжіп жатқан жоқ па? Жоға, неге ренжиді? Бәрі жақсы. Арқат қалай? Жақсы, жұмысқа кеткен. Мен де сол медетта келіп үйге қайтып бара жатырмын. Сіз қайда, жұмыстасыз ба? Иә, қызым, жұмыстамын. Бәрі дұрыс қой. Иә. Точно ма? Арқат бір түрлі ренжіп жүрген сияқты. Жоқ, бәрі жақсы. Жұмыста ғой ол, содан шаршап жүр. Жаным сол, балапаным менің, ақылдым. Бәрі дұрыс болса болды. Сендердің бақытты болғандарың ғой бізге керек. Бар тілегімде, үмітімде сендер, балапаным. Сен жыламай, Арқат ренжімей жүрсе екен деймін ғой. Сұрағаныма ренжіме. Естіп тұрсың ба мені, қызым? Сен жылап тұрсың ба? Жоқ, пап. Не болып қалды? Айшөне, Ештеңе, пап. менен бірдеңе жасырып тұрсың ба? Даусың бір түрлі болып тұр ғой. Жоқ, пап, мен кішкене там аумап тұр. Кеше салқын су ішкем ғой, сол ұстап қалыпты. Рас айтып тұрсың ба? Иә. Жарайды, пап, мен кейін хабарласам. Біреу звондап жатыр маған. Жақсы, қызым. Жақсы. Аман болыңдар. Ой, аяғым ай. Ойбай. Мен жұмысқа қалай барам енді? Қайдағы жұмыс? Ұмыт жұмысты. Сен мына связкаң үзілген білесің ба? Ана жамбас сүйектерің үгітіліп кеткен. Сен мүгедек болып қалуың мүмкін. Солай айтпасаңшы, пациенттің көзінше олай айтуға болмайды ғой. Мен несін жасырам енді? Бар шындығымды айтып жатырмын. Тезірек ем бастау керек. Әйтпесе мүгедек болып қалады. Братан, мүгедек болғым келмейді мен. Қандай ем керек? Барлығын анықтап түсіндіріңізші, ол көмектесе ме? Көмектеседі. Мен айтқанымдай, бізге емді тезірек бастамасақ кеш болады. Бұл сіздерге ойнайтын нәрсе емес, білесіздер ма? Сіз вообще кімсіз? Мынаны туыс боласыз ба, әлде кім боласыз? Жоқ, мен... Онда шығыңыз бар бүгін. Шықпасын. Осы кісі ғой мені қаққан. Қаққан? Иә. Сонда сіз аварияға түскенсіз ба? Иә, полицияға хабарласу. Жоқ, аға, өтінемін. Біз өзіміз кәш. Ренжімеңіз, мен полицияға хабарласумен Керек емес, ешқандай. Мы сейчас сами разберемся, да? Может, түрмеге отырып шығасың? Сол кезде жол ережесін жаттап шығарсың бәлкім. Айтыңызшы, қандай көмек керек, қандай ем керек? Ем алу үшін бар ғой, бізге кәдімгідей техника керек, дәрі керек. Ал егер ол дәрілер көмектеспесе, біз ота жасауымыз керек. Ал біздің мамандар ота жасай алмайды. Біз шетелден жақсы мамандар алдыруымыз керек. Олар әшейін 5-10 тиынға келмейді. Олардың сұранысы анау жоғарыда, білесіз ғой, Сонда мен мүгедек болып қалам ба не? Енді ол емді бастау керек, болмайды әйтпесе. Итого сколько это будет? Қанша теңге болады? Шамамен енді бір 3 миллиондай болады. 3 миллион? Иә. Менде ондай ақша жоқ қой. Онда білмеймін, мен мүгедек боласың. Братан, Мен қазір оны шешем. Қазір ақшаны дайындап алып келем. Болды. Шық рөлден. Сен кәдімгі актер екенсің ғой, енді сен өзіңе қарап Мүгедек болып қалам ба деп. Сен өзіңе қарап отыршы, сен мына темппен жүре берсең, Голливудтан бір-ақ шығайын деп тұрсың. Мен Голливудқа барсам бар ғой, родной. Сен бір гала кетемін ғой, партнерсіз бармаймын ғой мен, білесің ғой. 2 Оскар подряд алып тұрып қой. Что-то в натуре аяғым ауыр қапты, брат. Анау менің снимогым ба? Жоқ, сен бар ғой, кәдімгідей. Қараш, мынау оң аяқтың снимогы. Ал сен ауырды деп отырған аяғың сол аяқ. Анау ақымақ соғанда сеніп қалды бар ғой. Ой, адамдар деген қызық, қалай ойлайсың, қашып кетпей ма анау? Қашпайды, брат. Көрдің ғой түрін, ілініп қалды ғой. Сүмеңдеп ақшаны өзі қалып келеді, ертең көресің ғой. Как раз ночной клубтайын, кешке жақсылап, ем бастаймыз. Емделу керек деші. Негізі бар ғой, досым. Саған бірден айтайыншы. Саған мынаны қою керек. Бір күн болмаса, бір күн бар ғой, ұсталасың, сөйтіп мен де ар жаққа алып кетесің. Қомаш досым, не болған саған? Әлі ақша керек емес па саған? Жоқ, енді ақшада емес қой мәселе. Жарайды, шынымен көліктің астына түсіп жарақаттанып қалсаң не істейсің, айтшы? Қомаш досым. Мен саған жаным ашиды ғой енді, жаным ашыған соң айтып тұрмын. Кластас, уайымдамашы. Бітіреміз мына теманы. Содан кейін көреміз.
көтің. Лаура. Лаура. Лаура! Кеш. Басымды уқалап берші. Қатырақ сыш. Дәрі бар ма? Ненің дәрісі керек еді? Сен осындай тупой сұрақты қайдан тауып аласың, иә? Асқазанның ба? Бастың дәрісі, бастың. Бар ғой. Неғып түсің, барып алып кеш енді бұл. Қазір алып келем. Мам! Сара, тыныштық па? Сабақ қайда? Папа қайда? Жұмыста? Мам, бір нәрсе айтам. Только без паники, жақсы ма? Тыныштық па? Мен адам қағып кеттім. Не? Ойбай ау, тірі ме? Иә, жаңа емханаға апардым. Енді 3 миллион талап етті. 3 миллион? Ол не ем соншама? Онсыз мүгедек болып қалады екен. Мам, сіз де бар ғой, тауып беріңізші. Айттым мен саған таксимен бара бер деп. Тыңдамайсың ғой. Бір желіксен қоймайсың. Ол бейшараң аман қалғанын айт. Өліп қалғанда не болатын еді? Мам, ол арыз жазса енді түрмеге отырғызады ғой. Болмаса пападан сұрайын. Болмайды. Әкеңді білесің ғой. Егер сенің әкең адамға қаңды білсе, ол сенің өзіңді отырғызып тастайды. Онда мен ана баланың жанына барайын мен. Бар. Қашып кетті деп заявление. Тоқта, ол анандай алаяқтар емес па? Жоқ. Анық қандығын білдің ба? Иә, мен жалынып сұрадым оған. Заявление жазбасын деп. Жақсы, мам. Бара бер. Тыңдамайды ғой бұлар, тыңдамайды. Кім бұл? Қазір. Жанна? Привет. Сонша тарсалатқан не шошыттың ғой адамды? Неге? Саған жайып пранк жасайын деген ғой, қатты ойлап қалдың ба? Сен де әзілдейтін нәрсені тауыпсың. Жүр, кел. Ой, қалайсың, не жаңалық? Анау қайда? Жұмыста ма? Иә, бұл уақытта үйде болушы ма еді? Су ішесің ба? Ой, жоқ, рахмет. Әрең жеттім ғой, құрсын, пробка. Сендер не жақтарында неге солай өмірі? Ой, кел, отыр. Әңгіме айтайықшы. Не жаңалық, ата-енең қалай саған риза ма, соны айтып берші маған. Ой, Жанна, оларды емес, басқа бір әңгіме айтайықшы. Ой, мен не үшін келдім? Айша, неге айтқым келмейді еш нәрсені? Ішіндегіні айту керек, ата ауру болып қаласың. Сен әдейі жылап алсын деп үйге келдім. Ата сен кофейняға шақырсам келмейтін едің ғой бәрібір. Архаттың мен аңдайтынын білесің ғой. Үйден шыққанымды білсе тағы оңдырмайды. Оның ойынша мен басқа еркектермен ырылдасып жүреді екем, көзіне шөп салады екем. Ол мені қадағаламаса, бұл өмірдегі ең жаман адам мен болады екем. Ужас. Түсіндім. Жоқ, ешқандай реніш жоқ қой. Енді қазір қарыз беретін заман емес. Жарайды. Үйдегілерге сәлем айт. Жақсы. Құдайым-ай. Қап. Ай, енді қайтты ма? Ай, Сара, сен де бір тыныш жүрмейсің ғой әйтеуір. Айтпақшы. Гүлзира. Алло, Гүлзира құдағи, қалайсыңдар? Құдағи, амансыз ба? Өздеріңіз қалайсыздар? Жақсы, құда қалай? Жұмыста ма? Иә, жұмыста жаңа кетті. Құдағи, мен саған бір шаруамен хабарласып тұрған едім. Сөйлесе аласың ба? Тыңдап тұрмын, айта беріңіз. Енді сұрамасқа амал жоқ. Құданың алған қарызы туралы сұрайын деген едім. Қайтаратын ойларың бар ма? Ой, құдағи, ұят болдау. Құдағи, мен сізден кешірім сұраймын. Қайтарғымыз-ақ келіп жатыр, бірақ тапсырыс дұрыс түспей, түскен пайда бензиннен аспай тұр. Енді құда тез арада қайтарам деп алған сияқты еді. Демек, қазір қайтармайтын сияқты ғой, солай ма? Айтуын айтты ғой, бірақ сол болмай тұрғаны.
Қайдан білейін? Құда қарызды алып алып, үндемей жатқанға ұмытып кетті ма дегенім ғой. Жоға, құдағи, ұмытпадық. Енді қарызды алғаннан кейін қайтарған дұрыс қой. Ақша ортамызға түсіп, суып кетпейік. Енді бізге де қазір ақша керек болғаннан кейін хабарласып тұрмын. Қарызды көп созбай қайтарарсыңдар. Енді бізді де ренжітпеңдер. Сендерге қайта-қайта хабарласып, мазаларыңды алып жатқан жоқпыз. Жарайды онда. Жақсы. Сәния, кіммен сөйлесіп отырсың? Не болды сонша? Шошып жүрдің ғой адамды. Сен құдаларға хабарласып ақша сұрадың ба? Қайдағы ақша? Ақша емес, қарыз сұрадым. Алғандарына қанша уақыт болды? Енді бір 5-10 теңге болса бір сәрі. Қомақты ақша ғой, аздап болса да қайтара берсін. Мен саған соны сұрап алып бер дедім бе? Енді сұрасақ өзіміздің қарызымыз ғой. Не болды сонша өздері қайтарамыз деді ғой. Сәния, менің шаруаларыма неге араласа бересің сен, а? Қажет болса мен өзім-ақ сұрап алмайын ба? Құдаларда да, қарыз ақшада да сенің шаруаң болмасын. Тіпті менің қарыз бергенімді сен қайдан біліп алғансың? Үй менікі деме? Үй сыртында кісі бар екенін білуші ме едің? Менің сыртымнан әңгімелерін тыңдап жүруді қашан қоясың сен? Ерте келдің ғой. Жұмыс болмады. Құр сенделіс болды. Жарайды енді. Соған бола көңілді үйіңді түсірме. Кел, тамағың дайын. Ішіп ал. Ақшада қатты керек болып тұр ғой, ана. Құданың қарызын қайтару керек еді, ұят болып кетті. Қарыз демекші, құдағи хабарласты. Зілденіп тұрып сөйледі ғой. Құда, уайымдамаңдар деп еді ғой. Білмеймін. Айтқан сөздері тура сүйегімнен өтті. Шымшып алды сөздерімен. Енді қолымызда қазір ақша болмай тұр ғой. Әдейі болып тұр, бермей тұрсам екен. Жоқ қой қазір ақша. Бизнесі тоқтап тұр. Енді оларды да түсінуге болады. Біз қиналғанда көмектесті. Қарызын сұрағанына қарағанда өздерінде бір нәрсе болған сияқты. Тыныштық болса еді. Енді әйел адам болған соң уайымдайды, іздейді ғой. Сұрайды, дұрыс қой. Осы қарызды бекер алдық. Ақша үшін арамызға сызат түспесе болды. Тағы да хабарласып жатсақ айтшы. Келесі апта міндетті түрде береді деп. Саған ол ақша қайдан келеді келесі аптада? Жақсы бір қомақты тапсырыс түсті. Рахат екеуміз біз ана жақсылап тұрып жасадық, соған заказчик тағы да хабарласам деді. Содан түсіп жатқан ақшаның міндетті түрде құдама апарып берем. Ол кісіге де рахмет, осыншама уақыт күткен. Жақсы болған екен. Жарайды енді. Не болды сонша күрсініп? Берерсің ақшасын, уайымдамағын. Ең бастысы басың аман болсын. Оны ойлап отырған жоқпын. Бүгін Айшамен сөйлестім. Иә? Ол қызға не бопты? Білмеймін. Бір нәрсе айтқысы келді ма, айта алмады ма? Дауысында діріл бар. Жылап тұрғандай көрінді. Ол қыз неменеге жылайды? Күйеуі жанында, баласы жанында.
ата енесі не? Айша десе ішкен асын жерге қояды. Гүлзира, жүрегім бір жамандықты сезеді. Қандай жағдай болса да араласпағын. Екі жастың ортасына есі кеткен түседі. Өздері шешеді. Ұят болады. Болды, тамағыңды ішкін. Суып қалды. Сосын түннің бір уағында қайтып келіп айғай шығарды. Медет шошып қалама деп жаным шықты. Оның бөлмесіне кіріп іште есікті кілттеп алдандырып біраз отырдым. Есікті тура сындырардай қақты. Ашқан жоқпын, бірақ аузына келгенін айтты. Бірақ тынышталды бір кезде. Онда масқара ғой. Сен бір күн болса да бір тыныш өмір сүре алатын күнің бола ма өзі? Уж бала бар деп те қарамайтын болған ба, урод. Білмеймін, жанына. Қоятын шығар. Қоймайды ол. Ол сені я өлтіріп, я мүгедек қылып қынады. Айша, кетіп қалшы, өтініш. Бір нәрсе өмір сүресіңдер ғой, өлмейсіңдер. Қайда барам мен? Қайда барам дегеніңіз? Гүлзира тәте мен Бақытжан ағашы. Соларға бар. Болмайды. Мама басында еще қайтып келуші болма деген. Ұрса өзің кінәлісің, шыда деген. Папаңа да айтушы болма. Архат екеулерін бір күн ұрсаңдар, екінші күн татуласасыңдар, одан кейін ол Архатты кешіре алмай қояды деді. Оның үстіне оған өзімді айтқым келмейді. Мен сияқты проблемалар жетіп жатыр. Жұмыстары жүріп жатқан жоқ. Біраз жерге қарыз. Сонда сен 6 жылдың ішінде таяқ жеп жүргеніңді бір айтқан жоқсың ба? Айтпаймын да, керек емес. Жалғыз қызының өмірдің быт-шыт болып жатқанын білмей-ақ қойсын. Әйтпесе папам білесің ғой, 1 минутта қалдырмай алып кетеді. Лучше алып кетсін, бүйтіп өмір сүріп жүргенше. Медетті жалғыз өзім қалай өсірем? Тем более ұл бала. Мен Архаттың күндердің бір күнін түзелетініне сенемін. Уақыт керек. Сен қуасың ба, Айша? Не айтып отырсың? Ол өзгермейді, осы кеткен болды. Түріңе қараш, не болып кеткенсің? Мен саған жаным ашығаннан үйде тыныш отыра алмадым. Рахмет саған. Ішімдеген аз да болсын саған айтып босап қалдым. Мен сені жақсы көрем ғой. Сен бақытты болғаныңды қалаймын. Кезінде қандай қыз едің, бүкіл жігіттер сенің артыңнан жүгіруші еді ғой. Вот ана урод саған вообще лайықты емес. Жарайды, жүр шай ішейік. Ой, жоқ, рахмет жайын. Айналайын, ана жындыбайың келмей тұрғанда мен қайтайын. Әбден жексұрын қылдың ғой оны. Ойбай, әлі жақтап отырсың ба соны? Негізі басыңа удар қатты деген ау деймін сенің, иә? Жүр, шығарып сал мен. Сумкам қайда? Анда тұрған. Дастан, өтінем, кешірші, мен маған сәл уақыт бер, мен барлық ақшаны тауып орнына қоям, тек полицияға арыз жазбашы болды. Уайымдамашы, ешкімге арыз жазбаймын. Жазатын ойымда да болған жоқ. Саған не тұруға бола ма? Отырсаншы. Мүгедек болмайтын болдым. Врач айтты, уақытылы емделсең, бәрі дұрыс болады деді. Ал егер кешіктірсең, онда әрине артық қиын болады деп айтты. Ал емнің ақшасын қарызға сұрап беріп қойдым. Өзіңде ертең болып жатқанда берерсің. Жарай ма? Иә, әрине. Сосын сенен тағы бір зат сұрайын деп едім. Иә. Мен кездесуге барасың ба? Аха. Иә, түсініп тұрмын, бір түрлі сұрақ. Бірақ ондай жағдай тек кинода емес, өмірде де болады екен. Сонымен? Кездесу? Иә, мен кездесуге қалай қарайсың? Алло? Сәлеметсіз бе? Иә, тыңдап тұрмын.
Қандай гүлге тапсырыс бересіз? Сәлеметсіз, маған бір букет керек еді. Қандай сома шамасында алайын деп едіңіз? Ақшасы маңызды емес. Ең бастысы әрі әдемі, әрі үлкен болса болды. Өзіңіз келіп алып кетесіз бе? Әлде нақты жіберетін мекен жай бар ма? Жоқ, қазір адресін жіберем. Жақсы, сау болыңыз. Жақсы. Звондасам ба, жоқ па? Звондаймын. Алло? Алло, сәлеметсіз бе? Бұл Бақытжан аға ма? Иә, Бақытжан, бұл кім екен? Мен сіздің есіңізде жоқ шығармын. Мен Айшаның құрбысымын ғой, әрі сыныптасы, тойында дружка болдым. Есімім Жанна. Жанна қызым, қалайсың? Амансың ба? Жақсы, рахмет аға, өзіңіз қалайсыз? Жақсы қызым. Сен звондайды деген ойында болмапты. Қайдасың өзің? Жұмыс, бала шағаң жақсы ма? Бәрі жақсы аға, бірақ әлі тұрмыс құрмадым. Жарайды, ештеңе етпейді. Айшамен араласып тұрасың ба? Әрине, күнде кездесеміз екеуміз. Солай екен ғой. Дұрыс-ақ. Жақсы болған екен. Аға, негізі мен сізге бір шаруамен хабарласып тұрмын. Айта бер. Айшаның жағдайы қиын болып тұр аға. Не жағдай? Амандық па? Архат оны күнде ұрады. Ішіп келсе де, сау болып келсе де, себепсізден себепсіз ұра береді. Қалайша? Ол маған ештеңе айтпады ғой. Негізі Айша айтқысы келген, бірақ Гүлзира тәте айтқызбады оған. Архат та ұрады, одан қойса ана енесі де күн бермейді. Бір күні өлтіріп қояды олар оны. Сосын ана медет жетім қалады ғой. Оны жұмысқа шығармайды, бізбен кездестірмейді. Айшаның жағдайы қиын болып тұр аға. Соны сізге бір ескертіп қойын деп едім. Алло. Енді дұрыс болды. Қарап отыратын жағдай жоқ. Бәке, не болып қалды, тыныштық па? Сендер мына жұмыстарыңды бітірсеңдер үйлеріңе қайта беріңдер. Менде шаруалар шығып қалды. Айша түсемейміз, а? Кейін. Не болды екен? Ойбай, білмеймін, түрі бұзылып кетті. Тыныштық па екен? Бізге не? Айлығымыз берсе болды ғой. Әңгімені созбай жұмыстарың жасаңдар. Қазір. Сәлеметсіз бе, Айша ханым, сіз бе? Иә, мен. Сіздің тапсырысыңыз. Иә, рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Сәуле ханым, сәлеметсіз бе, қалайсыз? Сіздің сумкаңыз келді, қазір ғана ертең доставкамен салып жіберем. Маған заказ бергеніңізге рахмет үлкен. Гүлзира. Не болды? Ана иттің ғана баласы. Біздің қызымызды ұрып жүр екен ғой. Мен неге білмеймін, Ал отбасы болған соң өздері ұрысады, татуласады. Енді біреудің отбасында нең бар? Қандай отбасы? Ана ұрып жатқан жерде қалай отбасы болады, айтшы. Мен қызымды қорлатып отыра алмаймын. Ал не істейсің? Не істемек ойың бар? Барамды алып келем. Сонан соң қасым аяғыма қанша жығылса да бар, қызымды бермеймін. Ойбай, қой. Елден жұрттан ұят емес па? Ертең айтады, Бақытжанның қызы байдан қайтып кепті деп. Маңдайымызға күйе болып жағылады. Етегінде баласы бар, ұят болады деймін. Қой, керек емес. Жұрт не десе де о десін. Маған бәрібір. Бақытжан, айналайын-ау. Отбасы болғаннан кейін ыдыс аяқ сылдырламай тұрмайды. Жастар бүгін ұрысады, ертең татуласады. Сосын кім жексұрын, мына екеміз жексұрын боламыз. Араласпашы, өтінем, араласпа. Тыңдашы,
осы ыдыс аяқ біздің үйде қашан сыңғырлап еді, айтшы? А? Олар бізді басынып отыр. Қарызға ақша бергендер бар ғой, міндетсініп отыр. А? Біле білсең бар ғой, олар бізді өздеріне төмен санайды. Мен ана көлікті сатайын да, қарызымыздан құтылайын. Сосын қызымызды алып келейін. Мен бар ғой, қызымды өйтіп қорлатып отыра алмаймын. Гүлзира, түсінші мені. Жақсы. Сәлем, қалайсың? Гүлді алдың ба? Что-то гүлдерің әдемі екен, рахмет деген сообщение келмеді ғой. Мен жай сол гүл жіберіп саған көңілін көтеріп, ықыласын білдірейін деген ғой. Что-то ертеңге не план? Мүмкін жолығармыз? Алло. Не болды? Мен сені алып кеттім бе? Қайдасың? Мен не саған самолетпен ұшып жүрмін ба? Енді шықтым жұмыстан, енді алам. Жақсы. Просто тамақ дайын болып қалды, қай жерде екеніңді білейін дегем. Айша, сен бар ғой осы, неге осындайсың? Өзіңнен басқалардың бәрін тупой көресің, а? Мен жай... Жай пәйің білмеймін, мен саған айттым ғой, қайдасың, қашан келесің, не істеп жатсың деп сұрама менен. Өзім білем, не істесем де, қайда болсам да, ұқтың ба? Сен осы бар ғой, мен нервыма тегеннен кайф аласың ғой, деме? Жақсы. Давай, барам. Алло? Алло, қызым, үйіңдесің ба? Иә, пап. Ана заттарыңды жина. Милетті де киіндіріп қой. Мен қазір келіп сендерді алып кетем. Алло, пап? Алло? Пап?